Саламатсыздар, құрметті көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көріңіздер. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек жұмыс сапармен Балқаш қаласына барып, шаһардың тыныс-тіршілігімен танысып қайтты. Елімізде нан бағасы қымбаттады. Себебі жиналған астық көлемі өткен жылмен салыстырғанда 2 миллион тоннаға кем. Биыл облыста адам саудасы бойынша 12 факт тіркелді. Осы күрделі әрі өзекті мәселені шешу аясында шаһарда халықаралық симуляциялық жаттығы өткізілді. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек жұмыс сапармен Балқаш қаласына барды. Аймақ басшысы шаһардың жылыту маусымына дайындық барысымен танысып, тұрғын үй құрылысын аралады. Сондай қала активімен кездесіп жиын өткізді. Облыс әкімі алдымен Самал шағын ауданына барды. Мұнда жалға берілетін тағы бір 45 пәтерлі көп қабатты үй салынуда. Жалпы шаһар бойынша тұрғын үй кезегінде 1300 адам тұрған көрінеді. Келер жылы тағы 3 үй пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Үйдің шарттық құны 424 миллион теңге. Тек кезекте тұрған азаматтар 50% жеңілдікпен банк арқылы несиеге ала алады. Қалған үйлерді қала тұрғындарына алуға болады. Сондай-ақ Жеңіс Қасымбек Қазақмыс Смелтинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне арнайы барды. Онда шикізатты өндеу кешенділігін арттыру және экологиялық жағдайды жақсарту сынды бастамалар ұсынылды. Келесі нысан Балдәурен республикалық оқу-сауықтыру орталығы болды. Биыл 2000-ға жуық бала демалып үлгерген. Әр ауысым сайын 155 баладан келген. Оның ішінде 55-і мүмкіндігі шектеулі. Орталықтың бүгінде жалғыз мәселесі оған аппаратын жол. Өз кезегінде аймақ басшысы көмек көрсетілетін айтты. Бүгінгі күні бізде қазір 7-ші ауысым жүріп жатыр. Бүгінгі демалған балалардың жалпы саны 1085 бала. Бұдан бөлек аймақ басшысы жылу энергиясына жауапты нысандармен танысты. Алдымен Қоңырат кентінен бастады. Ол 1968 жылы салынған. Бұрын Қазақмыстың балансында болған. Тек 2013 жылы нысан қаланың қарауына тапсырылды. Қазір жабдықтар мен қазандықтар 85% тозған. Ал Балқаш жылу электр орталығы 1938 жылы салынған. Станса жылыту маусымына дайындық төлқұжатын алды. Қазір жылу кестеге сәйкес берілуде. Республикалық бюджетті нақтылауға кірсеміз, сомасы үлкен. Республикадан және министрліктен қолдау сұрайтын боламыз. Бұл қазандыққа 3 миллиард астам теңге енгізу керек. Үздіксіз жылумен жабдықтау қажет. Біз өткен жылы оқиғалар болған білеміз. Сондықтан мәселе шешіледі. Сонымен қатар қалалық актив отырысында шаһардың басқа да өзекті мәселелер талқыланды. Онда инфрақұрылым, сумен және жылумен қамтамасыз ету, экология, азық-түлік бағасы және абаттандыру туралы сұрақтар назарға алынды. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде нан бағасы қымбаттады. Себебі жиналған астық көлемі өткен жылмен салыстырғанда 2 миллион тоннаға кем. Қазір әр аймақта баға әр түрлі. Мәселен, Қарағандының өзінде бір бөлке нанның бағасы 5%-ға көтерілген. Әлеуметтік нанның қазіргі бағасы 95 теңгеден сатылуда. Осыдан бір апта бұрын ғана 88 теңгеге сатылып келген ас атасы 5%-ға қымбаттаған. Ең сорақысы сауда орындарына мониторинг жасап, бағаны бекіткеннің өзінде жауапты органдар бағаны ұстай алмай отыр. Өйткені шағын дүкен қожайындары нанның бағасын қалағандарынша қоя береді. Где-то уже с неделю как 95. Бір апта болды, бір бөлке нанды 95 теңгеден сатып жатырмыз. Бұны еш нәрсемен түсіндірмейді. Айтуларынша тағы қымбаттап тіпті 100 теңгеге дейін жету мүмкін. Адамдар еріксіз алады. Алайда бағалардың аспандап кетуіне алдын ала құлағдар етілмеген тұрғындар наразылықтарын білдірді. Енді қымбатшылықтан қыжылған халық ұннан жасалатын барлық өнімдердің құны шарықтап кете ме деп алаңдап отыр. Столько степей, столько пустых мест. Мемлекет қайда қарап отырғандарын білмеймін. Бізде қаншама жазық дала бар ғой. Шынымды айтсам, нанның өзін Германиядан алып келетін сияқты. Өйтіп бағаның шарықтауы масқара ғой. Сюда пришел купить хлеб, посмотрел на цены 95 теңге. Мұнда нан сатып алуға келдім. Бағасын көріп шошып кеттім. 95 деген тым көп, ал айлығымыз аз. Оған қоса студентпіз. Күнде бұндай бағаға сатып алуға шамамыз да келмейді.
Мәселен, бір отбасы күніне шамамен 2 бөлке нан тұтынса 180 теңгеге шығындалуға тура келеді. Бұл осыған дейінгі бағамен салыстырғанда орта есеппен 50 теңгеге қымбат. Шенеуніктер қымбатшылықтың себебін елімізде биыл астық 2 миллион тоннаға аз жиналғанмен түсіндіреді. Тек Қарағанды облысы бойынша ғана былтырғы жылдың көрсеткішімен салыстырғанда қамбаға құйылған бидай 150 тоннаға кеміген. Бұл мәселе осы аптадағы аппараттық жиында да көтерілген болатын. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек жауап ларға нан бағасының қымбаттаған жайлы алаңдаушылық танытып сұрақты төтесінен қойды. Өткен аптаның ішінде мына онның де нанның бағасы 5%-ға көтерілді. Теге солай ғой. Стабфондтың жұмыстары қалай? Бар ма қазір, жоқ па? Қаражат бар ма? Негізінен қазір Сарыарқа әлеуметтік корпорациясы арқылы біз бүгінгі күні 100 тонна онға, бірінші сорт тонға келісім жасап отырмыз. Бағасы 102 теңге килограмм. Қазір нанның бағасын ұстап тұру үшін тұрақтандыру қорына 100 тонна ұн сатып алынған. Қосымша тағы 400 тонна жеткізу жоспарлануда. Аймақ басшысы тиісті сала мамандарына бағаны тұрақтандыру мақсатында тапсырма берген еді. Нәтижесі алдағы уақытта көрінетін болады. Айжарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан адам саудасы бойынша әлем елдерінің ішінде 83-ші орында тұр. Былтырдың өзінде 75 мың жан құлдық қалынған. Мұның бәрі жаһандық зерттеушілердің мәліметі. Ал осыған байланысты біздің облыста биыл 12 факт тіркелген. Осы күрделі әрі өзекті мәселені шешу аясында шаһарда халықаралық симуляциялық жаттығу өткізілді. Ауқымды шараны бас прокуратура жанындағы құқық қорғау органдары академиясы және ішкі істер министрлігі Бәрінбек Бисенов атындағы Қарағанды академиясы ұйымдастырды. Бұл тренинг Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы бағдарламалық кеңсесінің қолдауымен өткізілуде. Академия курсанттары оқиға барысы бойынша қойылым қойды. Сценарий бойынша сутенерлікпен және адам саудасымен айналысатын саунадағы жағдай сахналанды. Мұнда жеңіл жүрісті қыздар клиенттерге қызмет көрсетеді. Осынау қылмыстық топтарды ұстау кезіндегі жаттығу көпшіліктің алдында көрсетілді. Курсанттар бұл шараға 2 ай уақыт дайындалған көрінеді. Жалпы жаттығуға құқық қорғау және мемлекеттік органдардың қызметкерлері, сондай-ақ үкіметтік емес ұйымдар өкілдері қатысқан. Мұнда симуляциялық жаттығу Италияда бұрыннан белгілі. Нұр-Сұлтан қаласында да 2005 жылдан бері тұрақты түрде ұйымдастырылуда. Со стороны может казаться, что это просто квест. Сырттай қарасаң, бұл жай ғана квест немесе ойын сияқты көрінуі мүмкін, бірақ шын мәнінде бұл олай емес. Мәселен, Италияда осындай тренинг жаттығу өткізгеннен кейін, бір айдан кейін қатысушылары расымен қызды жыныстық қанаушылықтан құтқарды. Ал Нұр-Сұлтан қаласында өткен алғашқы халықаралық жаттығудан кейін қатысушылар Өзбекстан азаматтарының үлкен тобын құтқарды. Елімізде жыл сайын 100-ден астам адам еңбек құлдығынан құтқарылады. 2017 жылдан бастап республикада адам саудасына байланысты 250-ден астам қылмыстық іс қозғалған. Бұл тек анықталғаны ғана. Қылмыстардың көпшілігі жәбірленуші полицияға тікелей жүгінгенде немесе ақпарат құралдарында жариялағаннан кейін ғана тіркеледі. Ағымдағы жылы облыста адам саудасына қатысты 12 жағдай анықталған. Ал бүгінде әлемде 40 миллиондай адам еңбек және сексуалдық құлдықта отыр. Сексуальные платные услуги. Біздің модельдеу жаттығуларымыз шынайы практикалық бола тұра шектес салаларды қамтиды. Олар адам саудасынан зардап шеккендерді анықтау, оған қатысты істерді тергеу және қанаушылар мен орындаушыларды жауапкершілікке тарту мақсатында ұйымдастырылды. Апта басында басталған тренинг ертең қорытындыланады. Сынақтан өткен қызметкерлерге оның ішінде көші-қон полициясы мен үкіметтік емес ұйымдардың жұмыстарына толық баға беріледі. Айжарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Азаматтарға арналған үкімет. Бүгінде еліміздегі азаматтардың барлық құжаттары халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы рәсімделеді. Енді бұл құжаттарды халық тиісті мекемеге арнайы бармай-ақ үйде немесе кеңседе электронды түрде ала алады. Қазіргі таңда ЭКОВ, КИЗЕТ, БОТ мессенджері іске қосылып, электронды үкімет порталының қызметі әлеуметтік желілердің көмегімен де атқарылуда.
Өңірлік коммуникациялық орталықты өткен брифингте азаматтарға арналған үкімет мекемесінің қызметкерлері журналистерге жауап берді. Соңғы 9 айда 116 мыңнан астам жылжымайтын мүлік тіркелген. Олардың 38 жарым мыңы электронды үкімет порталы арқылы атқарылған. Онда тіптен сайтқа кірмей-ақ онлайн боттар арқылы қызмет көрсетілуде. Бүгінде Егіндолақ, Саяқ, Шалғай ауылдарда халыққа қызмет көрсету орталығы жоқ. Сондықтан электронды қызмет түрі интернеті бар Шалғай ауылдағыларға өте тиімді, дейді сала басшылары. Силовый округ Ақылы ауданы бойынша талдау жүргізіліп, егер де сондай конкурсқа не жүріп потребность болса, сонда әрине ашылады халыққа қызмет көрсету орталықтан. Бірақ менің әріптесім Павел Ортер айтқандай, қазіргі уақытта бүкіл біздің мемлекеттік қызметіміз цифрлыққа ауысып жатыр. Интернет бойынша, телеграм бот бойынша алуға болады. Мамандардың пікірінше, мемлекеттік қызметтің 20 түрі Телеграм арқылы, 19 қызмет ВКонтакте және 15 қызмет Фейсбуктің көмегімен атқарылуда. Сондай-ақ әр азамат қажетті анықтаманы электронды қолтаңбасы және ЕГОВ порталына кірмей-ақ алады. 2019 жылы жер мәселелері бойынша 29 мыңнан аса мемлекеттік қызмет көрсетілген. Сонымен қатар кеңес үкіметі тараған кезде латифундистер біраз жерге ие болып қалған. Сондықтан шаруашылықтардың жерін электронды картаға түсіріп, пайдаланылмай жатқан жерлерді өзге кәсіпкерлерге беру қажет. Көп елді мекенде көп жаңағы ауыл шаруашылық крестьянское хозяйство бар. Электронды картасы субсидиялаған кезде мысалы үкіметтен жаңағы техника алыватады, мал шаруашылығы мал алыватады. Сол кезде үкіметтің жаңағы қолдауы электронды карта, жаңағы жерлердің бәрін электронды картаға ауыстыру. Өйткені қазіргі субсидияның бәрі мысалы заявка берген кезде адамдар мысалы өздері қолдау программасы арқылы беріледі ауыл шаруашылық басқармаларына. Сондықтан жаңа құжаттар ескі болғандықтан жаңағыдай рәсімделмегендіктен базалы тұрғандықтан көп сұрақтар туындатады сонда. Бүгінде ел ішінде құжаттарды электронды түрде алатындар көбейіп келеді. Сондай-ақ университеттерде студенттер халыққа қызмет көрсету орталығының арнайы орындарында үлкен адамдар электронды қызмет жасауға үйретіледі. Сонымен қатар ақпарат құралдарында электронды қызметті қалай қолданудың жолдары көрсетілген роликтер көрерменге ұсынылуда. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Таслан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазан айының бірінен басталған Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына өтінім қабылдау әлі де жүргізілуде. Биылғы ерекшелік байқауға қатысқысы келген әр азамат өзін-өзі ұсына алады. Бағдарлама елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында жүзеге асырылуда. 100 жаңа есім жобасы 3 кезең бойынша өткізіледі. 2019 жылы жастар жылы болғандықтан 100 жаңа есім шарасына 39 жасқа дейінгі жастардың қатысуына мүмкіндігі бар. Бұған дейін әр қатысушыны ұжым өздері ұсынып келген, ал биылғы ерекшелік байқауға қатысқысы келген әр азамат өзін-өзі ұсына алады. Жоба аясында тәуелсіздік жылдары еліміздің өркендеуіне үлес қосқан және өз еңбектерімен табысқа жеткен тұлғалар насихатталады. Онда ғылым, қоғам, мәдениет, спорт, бизнес, медицина сияқты 6 бағытта өтініштер қабылдануда. Өтініш беру қазанның 20-сына дейін атқарылады. Ең лайықты үміткерлерді іріктеу аймақтарда және әлеуметтік желіде жүргізілуде. Бағдарламаға қатысушылар 100 жаңа есім рух.кз сайтында сауалнаманы толтыруы қажет. Өтінімдер қабылданған соң оларға әлеуметтік желіде дауыс беріліп, қазылар алқасының қабылдауына ұсынылады. Үміткерге дауыс беру үшін жобаның ресми сайтына тіркеліп, электронды пошта көрсетілу керек. Жеңімпаздардың есімдері 90 айында елбасының қатысуымен өтетін салтанат жиында жарияланады. Айта кетсек, 100 жаңа есім жобасына 2 жылда 5000-ға жуық адам қатысып, 2 миллионға жуық қазақстандық дауыс берген. Ал өткен жылы 29 адам жеңімпаз атанған. Оның ішінде қарағандылықтар да бар. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа хоккей клубы сырт айдынындағы ойындар сериясын жеңіспен бастады. Қарағандылықтар Пермь қаласында жергілікті Молот Прикамье ұжымымен кездесті. Тартысқа толы бәсеке 1-2 есебімен жерлестеріміздің пайдасына аяқталды. Алғашқы 20 минутта қарсыластар бір-бірімен тартысумен болды. Екі жақтың да мергендері қақпаны көздеп, жалпы саны 7 рет шайбаны сілтегенмен нысанадан тыс кетті. Бірінші кезеңде есеп мүлдем ашылмады. Үзілістен кейін командалар мұз айдынға ширығып шықты. Екінші кезеңнің 4-ші минутында сарыарқа ойыншысы Александр Панков қарсыластардың қақпасына ұрымтал тұстан шайбаны енгізді. Есеп 0-1. Сарыарқа гол соққан соң қорғанысты күшейте түсті. Екінші кезең осылайша қарағандылықтардың пайдасына шешілді.
Қортынды кезеңде хоккейшілердің жүйкесі сыр берді. Айдын иелері ашуға бой беріп, қатарынан екі рет хоккейшілер қақтығысып қалды. Осы сәтті пайдаланып, Молот ойыншылары Сарыарқа қақпасынан жалғыз шайбаны дарытты. Бұл кезең сарыарқалықтардың жүйкесін тоздырған және ауыр ойын болды. Алайда жерлестеріміз шешу сәтте нәтижелі соққы жасап, жеңісті жұлып алды. Қортынды ойында 1-2 есебімен сарыарқалықтар жеңіске жетті. Мен ойымша біздің тарап ойын барысында жоспарлы дұрыс ойнады. Қарсыластарға жақсы төтеп берді. Кездесудің соңы өзара шабуылға ұласып кете жазады. Маған ұнағаны осындай келеңсіздіктерге қарамай қақпаға шайба салдық. Лас әрекет жөнінде айтқым келмейді. Алайда айдында түсініспеушіліктер көп болды. Арқадан соғу бұл күрес емес. Өздеріңіз видеодан көріңіздерші. Маған бұл ұнамады және өзіміздің ойыншыларымызды аядым. Жігіттер жанкүйерлерге жеңіс сыйлады. Біз әрі қарай жалғастыра береміз. Молот командасының жетекшісі ойында қақтығыс бойынша кері пікірде және Леонид Тамбиевпен келіспей қалды. Павел Десятковтың айтуынша, қасақана арқадан ұру бұл еркектер арасында күрес. Я не соглашусь, коллеги. Мен әріптесімен лас ойын болды дегенге келіспеймін. Ойын тәртібі бұзылғанда айдынға қайта шығу керек болды. Бұл еркектер арасындағы күрес. Мүмкін сәл өрескелдеу болған шығар. Алайда лас ойын емес. Ойындағы жекелей сәттер. Лас әрекет ойында емес, көшеде. Сарыарқаның келесі матчы қазанның 18-інде өтеді. Бұл жолы қарағандылықтар Ижевскіде Ижсталь клубымен ойнайды. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. 1-ші Қарағанды қосулы болсын. Келесі эфирде жүздескенше.